Армысыздар эфирде диалог. Бүгін біздің студиямызға облыстық балалар стоматологиясының хирург дәрігері Сейілбек Қаженов келіп отыр. Сейілбек Ережепұлы, сәлеметсіз бе? Петропавлдағы облыстық балалар стоматологиясы көрсететін қызмет түрлеріне тоқталып өтсеңіз, және кімдерге тіс емдеу шаралары ақылы түрде көрсетіледі? Бізде Петропавл облыстық балалар емханасы хирургиялық, терапевтік және ортодонтиялық қызметтерде көрсетіледі. Тегін біз мынау балаларға, жасөспірімдерге және мемлекеттік тапсырыс бойынша жедел тістің ауруына байланысты зейнеткерлер және мүгедектер бірінші екінші топтағы мына соғыс ардагерлері және жүкті әйелдерге тегін көмек көрсетіледі. Біздің облыстық емханасы, балалар емханасы. Ал кімдерге ақылы? Ақылы түрде барлық облысқа, біздің облысқа және басқа осы біздің қонақтарға келетін кісілерге ақылды түрде көмек көрсетіледі. Ол ортодонтиялық көмек, хирургиялық көмек, терапевтік көмек. Оларға ақылы түрде? Ақылы түрде көмек көрсетіледі. Облыста балалар стоматологиясының мүмкіншілігі қандай қазір? Материалдық техникалық жабдықталуына тоқталсақ. Бізде биыл облыстық балалар емханасының мүмкіншілігі өте зор осы қазіргі уақытта. Біз қазір мінекей биыл дарта бор машинасын сатып алды біздің облыстық емханасы. Жаңа аталған құрылғының көмегімен не істеуге болады? Бұл тістерді емдеу, пломба салу, жақсы пломбалық материалдар салу және ортодонтиялық көмек көрсету түрін жүргізілу мүмкіншілігі зор. Және бізде облыстық емханада біз рентген апарат сатып алынды және балаларға ақылсыз рентген суретін түсіруге болады және физиокабинет бізде жұмыс істейді. Бұл тістердің асқыну кезіндегі тістерге сәулелерді жіберу арқылы емдеу және тістерді емдеу кезіндегі физиолечениелер көп көмек көрсетіледі. Яғни облысты балалар стоматологиясының материалды жағдайы жақсы деп айтуға болады. Ал мамандардың өзіне тоқталсақ, мамандар қандай? Бізде қазір мінекей екі жыл бұрын қарағанда бізде төрт ақ жоғары санатты білім маманы болған облыстық балалар емханасы. Биыл бізде 10 адам Қарағанды, Астана, Алматы мемлекеттік университетін бітіріп келген жоғары білімді санатты дәрігерлер 10 адам. Оның ішінде 8 адам бізде тіс дәрігері, біздің медколледж бітіріп келгендер және 5 адам дантист. Біздің медколледж бітіріп келгенде 23 адам жоғары білімді санатты дәрігерлер жұмыс істейді. Биылғы қарағанда бізде өте жағдайы жақсы қазір білімдеріне санатына байланысты бітіріп келгенде мемлекеттік университетті бітіріп келгенде дәрігерлер. Мамандар жеткілікті ма? Мамандар қазір жеткілікті. Осы биыл бізде мінекей Қарағанды мен Астана университетін бітіріп келген 2 жоғары санатты дәрігер келді біздің облысқа. Келесі жылы да біз күтіп отырмыз. Жыл сайын 2-3 жоғары санатты бітіріп, мемлекетті бітіріп, университет бітіріп келгенде дәрігерлерді күтіп отырмыз. Олар келгенде бірден іске кірісіп кете ме, әлде сіздер білікті дәрігерлер оларға алдын ала көрсету, қасыңызға алып үйрету, соларға біз айтамыз өзіміздің деңгейімізді, қалай жансыздандыру керек, қалай емдеу керек тістерді. Бұларда әртүрлі тістер емдеу, келу, былай көру, ол мемлекеттік университетті бітіріп келгендер олар сразу білмейді ғой. Қалай жансыздандыру керек, барлығын емдеу, пломбал салу керек қой. Оларды білуді көрсетіп, соларды үйретеміз алдын ала. Мәселен, сіздің еңбек өтіліңіз 20 жыл екен, е? 20 жыл. Неше хирург маман бар стоматологияда?
жоғары санатты бітіріп келген осы Алматының университетін бітіріп, мемлекеттік институтын бітіріп келген Мәрерден ол, и мен Қарағанды мемлекеттік университетін бітіріп келдім. Күнні, мәселен, қанша баладан қабылдайсыздар? Көп қабылдайсыздар ма? Қазір осы заманға байланысты бізде балалар деген, біз 8-ден, таң кешкі 8-ден жұмыс істейміз балалар емханасы. Күнні бір 60-70 бала қабылдаймыз. Тіс жылу былайына байланысты. Тіс жылу осы районнан келеді, біздің аудандандарын кет, және осы қаланың балаларын. Асқынған түрлері бола ма? Асқынған түстерін, тістердің ісінуі болуы мүмкін. Мынау тістен асқынғаннан тамақ ісініп кетуі мүмкін болуы мүмкін. Және мынау лимфа түйіндері ісінуі мүмкін. Асқынуы болуы мүмкін. Бұл тістің қабынуы 2-3 сағаттан тез кетуі мүмкін Қарағанды. Кейбіреуі сөт көліп отырады үйлерінде. Мынау алыс райондағы жету қиын. Асқынудың белгісі қандай және ол не себепті асқынады? Не себебі мынау балалардың тістерін дұрыс бір уақытта емдемеу, ата-аналардың емдемеу, және балалар далада ойнағанда аяқтарына суық тиіп ісінуі, ісініп кетуі мүмкін. Сосын кеш келуі мүмкін. Біздің осы облыстық балалар ауруханасының асқынғанда температура көтерілуі? Температура болуы мүмкін. 38-39 айдың болуы мүмкін. Жағысуы мүмкін. Мұрын бет әлпеші бұзылуы мүмкін. Сініп көздің жауылып кетуі мүмкін. Былай орысша айтқанда флебит венлица дейді. Сол мынау беттің тамырлары сынуы мүмкін. Көздің жабылып қалуы мүмкін. Бұндай жағдайда не істейсіздер осында асқынған жағдайда? Біз асқынған кезде синемиксте балаларға сурет түсіріп, өзіміздің облыстық стоматологияда соны көреміз. Қай тістерден асқынып кетуі мүмкін, сол тістерді көріп, соларды жұлып, кесіп, резинке салып, ауыз қуысына іріннің аттығы болу үшін асқынған ірін тістердің асқынуы. Сосын дәрі-дәрмектер, суспензия дейді, және таблетка түрінде кейбір асқынған кезде біз жамбасқа укол балаларға емдеуін әсіресе айтамыз ата-аналарға. Сонымен облыста балалар стоматологиясында хирург бар, тағы қандай мамандар бар? Терапевттер бар, ортодонттар бар бізде облыстық. Сіздер өздеріңіздің тәжірибелеріңізді қаншалықты арттырып тұрасыздар және бұған қаншалықты мән беріледі? Бізде біз жоғары білімді бітіріп келгенде Астана Қарағандыға өзіміз осы поликлиника емханасы мен Қарағандыға, Алматыға және Ресейге білімімізді арттыруға барамыз. Жылдама, жыл сайын ба? Осы жылда бір рет. Жылда бір рет осы Ресей, өзіміздің үлкен қалаларға білімімізді арттыруға жылына бір рет барып тұрамыз. Және біздің тіс дәрігерлері және дантистер дейді, олар біздің медучилищеге көбінесе барады өздерінің білімдерін арттыруға. Ендеше тіс емдеуде қандай да бір озық жаңашыл бір әдістер қолданылып жатыр ма? Тіс емдеуде қазір мінекей ортодонтиялықта бізде әсіресе брекеттер қолданыватыр көп. Тістер түзету және пластинкалар қойылады бізде. Содан кейін бізде шетелдің дәрілерімен біз жансыздандырамыз. Балалар өте сезбейді тіс жұлғанды сондай әдістермен. Және пломбалар дейді, шетелдің Чехия, Германия пломбалау. Жақсы пломбалар қою арқылы тістерді емдейді. Ол пломбаның қанша уақытқа ол ұзақтығы? Ұзақтығы, егерде жас өспірімдерге қойғанда ұзақ тұруы мүмкін ол пломбалар. Жақсы импорттық шетелдің пломбалары 5-6 жылға дейін тұруы мүмкін. Балаларға да түстер түскенше тұруы мүмкін пломбалар ауысқанша. Сүттіктер ауысқанша. Яғни баланың тісіне, тіс шегі түсі міндет түрде емдету керек? Емдету керек, ата-аналар
Ал, тісшегі түспеу үшін, оның алын алуға бола ма? Оның алын алуға бола. Негесе, мынау, ата-аналар бізде, мынау, әйел адамдар, мынау, жүкті кезінде, егер де, мынау, тамақтану жақсы болса, мынау, әсіресе, жеміс, жидектер көп жесе, балалар, және сүтті тағамдар, әсіресе, көп жесе, тісті, мынау, тісшегісі пайда болуы мүмкін емес. Балаларда. И және мынау құрсақ кезінде аналары жақсы тамақтанса, тісшесі болмауы мүмкін балаларда. Оны құрсақ кезінен ол балалар, аналарды біз үйрету керек. Сосын мынау біз мемлекеттік тапсырыс бойынша мынау жүкті әйелдерде әсіресе мынау тісшегісі болғанда соларды емдеу керек уақыты бойынша. Мынау балаларға берілмеу үшін жүкті әйелдерге. Жаман істер болса, ол кезде де берілуі мүмкін құрсақ баланың болған құрсақ кезінде тісшегісі ерте пайда болуы мүмкін. Сүт түсі шыққан баланың неше жасынан бастап тісін тазалай бастау керек? Бірден бе? 2-3 жасынан балаларды уже тісті тазалау күніне 2 рет. Ауыздарын тамақ ішкен сайын шай ішу, таза жылы сумен үйрету керек, айту керек, балаларға түсіндіру керек. Сүт түстері қашан түсе бастайды және қашан неше жасқа дейін ол толық түсіп бітуі тиіс және қай түстер ең алдымен? Біз қазір заманына байланысты болса, біздің түстер қазір 5-6 жасынан уже түсе бастайды. Және 13 жасқа дейін түстер түсіп біту керек. Біту керек барлығы. Шай қалып тұрған түс өзі түсіп қалам әлде міндет түрде апарып жолдырту керек? Түстер өзі түсіп қалу керек. Балаларды кең қарағанда бізде қазір олай түсі өзі қалпында түсі деген жоқ. Қазір ата-аналар түстер босап тұрса, бізде поликлиникаға келеді. Қорқат жылуға. Балалар жылайды. Сосын бізде әкеледі, сосын біз оларды жұлып береміз. Лидекайын 10%-мен ауыз қуысына шашып, ол ауырмайды. Сол кезде жұлып, тазалап, барлығын айтамыз. Сіздерде сенбі күні кезекші отырады, кезекші дәрігер? Сенбі күндері бізде кезекші дәрігерлер отырады. 9-дан 3-ке дейін. Біз және демалыс күндері де жұмыс істейміз. Праздниктерде сол демалыс күндері де жұмыс істейміз. 9-дан 3-ке дейін. Негізі балалар стоматологиясы таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін көмек көрсетеді. Сейілбек Ережіпұлы, осы мен біздің сұрақтарымыз тамам, сізге әңгімеңізге көптен көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осы мен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.